Соңғы сайлаудан бері Орал шаһарында сайлаушылардың саны 10% өскен. Сол себепті жаңадан 8 сайлау бөлімшесі ашылып отыр. Қазір саяси науқанға дайындық қызу. Орал өңірінен әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелесін. Алма Жұбанышқалиева Деркөл шағын ауданының тұрғыны. Қашанда азаматтық ұстанымы айқын, белсенділігі жоғары жандардың санатында. Сайлауға қатысып дауыс беру борышым деп білетіндіктен, биыл өзін тізіммен тексеру үшін сайлау учаскесіне арнайы келіпті. Мен мында келгенім, мына спискте барым ба, жоқпын ба, сол білуге келдім. Бар екенмін. Енді Алла қосса келіп голосовать етем. Міндетті түрде. Деркөл шағын ауданындағы жаңа мектеп орналасқан нөмірі 34-ші сайлау учаскесі биыл құрылған. Дәл қазір мұнда қызу жұмыс жүріп жатыр. Дауыс салу жәшігі жеткізіліп, түрлі ақпараттар ілінуде. Өздерін тізімнен тексерушілердің де қарасы қалың. Ал үміткерлердің үгіт құралдарына әлі кезек тие қоймапты. Бұл сайлау учаскесінде 1555 сайлаушылар тізімі бар. Тізім алынып, нақтыланды, әлі де жұмыс жүргізілуде. Ілініп, жаңа сайлаушылар келіп тізіммен танысуда. Қазір комиссия құрамызда осы 7 адам бар, жұмыс жасап жатыр. Бұрын біздер 32-ші мектепке барып дауыс беруші едік. Сол жақта тұрдық. Міндетті түрде қатысамыз. Әр адам өз таңдауын жасау керек деп ойлаймын, сол себепті. Орал қаласының халқы жыл санап өсіп келеді. Оны сайлаушылар санынан да айқын аңғаруға болады. Соңғы сайлаудан бері облыс орталығында кәмелетке толған, яғни дауыс беру құқы бар тұрғындардың қатары 10%-ға артып, 236 мыңға жеткен. Заң бойынша 20-шы мамырында тізім әрбір учаскеге берілді. Со қазір сайлау учаскелерінің комиссиялары сол тізіммен жұмыстан басталды. Сайлау учаскенің саны 2006-на қарағанда 8 учаскеге өсті. Сонымен қатар енді деген сайлау учаскелері 40-41 учаскелерінің несі шекарасылары қарастырылды жаңа. Сондай ақ бүгінде қалалық әкімдікте кол орталықта жұмыс істейді. Оған қоңырау шалғандар сайлауға қатысты барлық қажетті ақпаратты біле алады. Батыс қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарылғасов, хабар 24.